Sonau köne zamanlarda payda bolgan teri öñdeu salası bugünge deyin özünün jalgasın taup keled. Sol öñdelgen teriden türlü buyumdar jasaytın şeberler kazir de bar. Olar atadan kalgan ulttuk önerimizde jaŋgırtıp, bugünkü urpakka keñinen nasihattap keled. Kazak turmusunda ayşıktı orun algan sol teri önümlerinin jasaluu men koldanuluu täsilin bilip jürüu artıktık etpes. Sonumen nazarıñız bizde bolsun. Kadirmen telekörmendir, bugünkü ultnakşı bağdarlamasında biz teri buyumdarının kalay jasalatın körsetpek biz. Endi özleriniz bilesizler, bizdiñ kazak babalarımız erteden minse kölek, jese azık bolatın janvarlarda törtlügümüzde terisinde tekke getirmeген, odan osınday keremet torsuk jasağan, mınanday kauba jasağan, jäne de saumal, kımız buyatın ülken kölemdegi mine art jağımızda tur osınday sabalarda jasağan eken. Sol ulttık önerdi äli günge deyin jalgastırıp tamırın üzbe kele jatkan bawırlarımız bar, solardıñ biri Ринат bawırım kasında tur. Kazir bizge osı torsuktıñ kalay jasalatın Ринат bawırım bizge aytıp tüsündirip bermekşi. Torsuk birinşi neden basталады? Torsuk jasau üçin jaña soğunğa soyğan maldıñ terisinden жаңа ол жаңа мал ірі қара болу керек, оның ішінде жаңа сиыр мал жаңа. Ірі қара деп біз өзіміз сиыр малын айтамыз ғой. Сиыр, иә. Соның ішінде жаңағы бұның ішінде сиырдың терісі жақсы болады. Бұл жаңа қалыңдық жағынан да өте қалың емес, жаңа не жұқа емес. Осы торсық жаңа ыдыс-аяқ жасауға өте ыңғайлы келеді бұл сиыр мал. Ол жаңа семіз малдың терісі, жылтырап жаңа өзі жақсы шығады жұмыс семіз мал терісінен. Торсык түйенің, бұғының, сиырдың терісінен жасалады. Бүгінгі таңда көбіне семіз ірі қараның терісін кеңінен қолданады. Оның себебі сиырдың терісі қай жағынан да торсық жасауға ыңғайлы. Міне сол сиырдың терісін алдымен жидітіп алады. Тері жиду үшін суда жаздың күні бір апта, ал қыстың күні 10 күннен астам уақыт жатса жеткілікті. Өз бабында жидіген терінің жүні оңай сыпырылып, ол жылтырап шыға келеді. Жетіп аламыз теріні. Жетіп алғаннан кейін жаңа әртүрлі мысалы үшін қандай зат жаңа торсық жасаған келе ме жаңа не болмаса көнек дейміз мынау теріден жасалатын қазақта цехтар көп қой. Қауға бар иә мысалы саба кесе қылып соны жаңа қайсысын мысалы үшін мына торсық алсақ бұл жаңа мүйізді торсық деп аталады. Иә. Мүйізді торсық. Бұған қазақтар көбінде жаңа қымыз құйған екен. Соны жаңа қымыз құйған кезде қанжығасына байлап жүретін осы торсықтар иә жан торсық дейді мүйізді торсық дейді оны жаңа осы мысалы осы торсықты жаңа жасау керек болса бұған жаңа арнайы өзінің шаблон дейміз қалып иә үлгісі ғой жаңағы бұл торсықтың үлгісі қатты қағаздан арнайы қатты қағаздан пішінін шығарып аламыз иә осындай бұл жаңа өзіміздің жасап жүрген осындай осы торсықтың үлгісі торсықтар бірдей көлемде шығу үшін алдымен картон қағазынан немесе басқа да қатты материалдан нобайын шығарып үлгісін жасап алады. Одан кейін дайын үлгіні алып өңделіп дайын болған терінің бетіне сызып, екі даны етіп кеседі де, екеуін біріктіріп тігіп шығады. Мына торсық дәл осы үлгідегі жасалған торсық па? Иә, дәл осы үлгі. Осының үлгісі. Қарап тұрсақ, екеуін салыстыруға келмейді. Мынау әлдеқайда үлкен. Иә, бұл үлкен мол. Кішірейіп барады. Бұл жаңа. Бұл неліктен кішірейіп барады? Бұны екеу аламыз, жаңа. Екеу пішіп аламыз. Жаңа оң жағын, сол жағын торсықтың. Соны екеуін қабаттастырып тігіп, құм салған кезде бұл жаңа өзінің формасы шығады. Сол кезде не істейді, аздап кішірейді тағы да. Формамен керіліп, бұл жаңа кебе келе, тері кеп қайтадан кішірейді қатып. Мынандай жаңа. Сол кезде бұл тағы кепкен сайын кішірейіп отырады ғой тері деген жалпы. Торсығымыз тігіліп болғаннан кейін оның ішіне нығыздап құм толтырып керіп пішінін шығарады. Торсық әбден қалыпқа түсіп кепкеннен кейін ішіндегі құмды төгіп тастап, ішін тазартып жуады да жақсылап түтінге ыстайды. Содан соң сумен тазартып шайып тастап, сыртымен іші қойдың құйрық майымен, не болмаса жылқының майымен жақсылап майланады. Құрметті көрермендер, осы торсығымызды жаңағындай дәл осындай екі теріні кесіп бір-біріне қойып, солай емес пе? Тігіп алғаннан кейін жаңағы жұмсақ болып тұрады ол кезде. Жұмсақ болып тұрады ол кезде. Жұмсақ болып тұрған кезде ішіне құмды салып жаңағы ағаш па немен нығыздайсыздар? Иә, оның жаңағы өзінің аспабы бар. Жаңағы ағаш болсын, жаңағы темірден жасалған арнайы. Иә.
Жаңа нығыздайтын. Нығыздайтын, иә. Сондай арнайы нығыздайтын құралдармен салып, формасын шығарып, не? Дөңгелек қылып, жаңаға өзінің мойнын келтіріп, әптен нығыздағаннан кейін бұны енді аузын жауып қоямыз, иә? Аузын жауып қоямыз. Аузын жауып, құм төгілмейтіндей болады. Құм төгілмейтіндей. Иә. Енді ол құмды салып болдық. Қандай жерде қанша уақыт кептіріледі бұл? Бұл енді ол да жаңағы температураның несіне байланысты. Бұл жылы болса, бір қалыпты температурада тұрса, бұл торф тез кебеді. Бір күн не болмаса, екі күн жетеді. Екі күнде кеп кетеді. Екі күнде кеп кетеді. Иә. Даже қатты ыстырақ болса, ол бір ақ күнде. Бірақ ол тез кепкен сайын жаңа формасы өзгереді. Бұл асықпай кепкен жақсы да бұның. Бір қалыпты асықпай кепсе, жаңа өзінің несін пішін сақтап, жақсы кебеді ол. Ал тез кеп кететін болса, бұл тері жаңа жұмсақ материал болып есептеледі ғой. Бұл жаңа жан-жағына қарай майысып өзінің жаңа формасын жоғалтып алады. Иә. Сондықтан бұл жаңа асықпай кепкен дұрыс негізі. Торсықтар шимай торсық, мүйіз торсық, өрме торсық, өркеш торсық, жан торсық деп бөлінеді. Шимай торсықтың пішіні табақ сияқты дөңгелек, екі бүйіріне мүйіз шапқымен әр түрлі ою өрнек салады. Мүйіз торсық қазақтың ежелгі қошқар мүйіз оюы. Екі жағы екі иық түрінде, ал түбі дөңгеленіп жасалады. Екі торсықта ең мықты терден тігіледі. Өркеш торсық түйенің екі өркешін бітеу сойып, ашық жағын екі терінің арасына шүпірек салып, біз арқылы тарамыз таспамен тігеді. Түйенің екі өркеші қымыз, шұбат, айран құйғанда томпиып тұрады. Ал жан торсық қарапайым терінің жұмсақ түрінен тігіледі. Ешқандай ою өрнегі болмайды. Қойшылар жаяу не көлікпен жүргенде белдеріне байлап алады. Сосын біткенде бүктеп салып алуға ыңғайлы. Жаңа әр шебердің өзінің композициясына байланысты және оюлар салынады бұған. Әртүрлі жаңағы. Басқа шеберлер басқа оюлар салады. Бұл жаңағы менің салып жүрген оюларым бір түрі. Бұл жаңағы. Бұны алдын ала торсыққа сызып аласыз ба? Әлде бір шаблон сияқты несі бар? Бұл торсыққа жаңағы шаблон келмейді бір немесі. Бұл құм салып алғаннан кейін бар ғой оюлар. Құм салып алғаннан кейін өзіміз ойластырып, ары қарай өзіміз осындай мынандай бір батырғы деген аспабымыз бар. Батырғы, иә. Иә, бұл жаңағы жұмсақ кезінде осылай жаңағы батыру арқылы осындай ой өрнектер басып шығамыз. Шебердің мұқияттылықпен оймақтай торсыққа айнытпай салған ой өрнегі оның ажарын одан әрі аша түседі. Ал ол өрнектерді әр шебер өзінің композициясына қарай салады. Ол да оңай жұмыс емес. Жаңа құм салып болғаннан кейін біраз уақыт дегдіп тұрады. Әбден дегдіп жаңа бір ойу басатындай жағдайға жеткен кезде оюды басамын. Сол кезде мынандай оюлар жаңа сақталып қалады сол кезде. Қаншалықты батырсаңыз тері жаңа жұмсақ қой, созылады, не істейді, жаңа тартылады, сөйтіп басылып осындай оюлар өрнектер қалады. Өрнек дейміз. Бұл жаңа кепкен кезде торсықтың әдемілігі үшін бұл өрнектер басамыз. Дәл осы торсық негізі аяқталған торсық па әлде аяқталмаған ба? Бұл жерде қандай жұмыстар бар атқарылатын? Бұның әлі жұмыстары көп ары қарай. Бұның жаңа бұл тігіліп өрнектеліп не істелген түрі. Енді бұның шет шетін жаңа қайрап жаңа әдемілеп шет шетін тағы да өретін нелері бар. Баушулары бар, қақпағы бар. Бұның жаңа бояуы бар, одан кейін ұсталуы бар. Әлі ары қарай жаңа жұмыс істелу барысында бұл торсық. Енді бұл торсықтар екі жалғанған тіккен жерлерінен су ағып кетпей ма? Ақпау үшін. Бұл енді қазір өкінішке орай қазір қолданыста жоқ қой бұл. Бұл жаңа өзіміздің ұлттық бір кәдесі ретінде ғана пайдаланып жүрміз. Иә. Бұл жаңа бұрынғы ертерек кезде бұны біз қазір немен тігеміз? Жібек жіппен тігіп жүрміз. Бұл ертерек кезде жаңа тарамыс деген малдың сіңірінен жасалған жіп болған жаңа тарамыстан жіп жасап сонымен тіккен. Ол жаңа тері мен тері болып бірге бітеді. Бітіп кетеді сонда. Бітіп кетеді, иә. Тері мен тері болып бірге кеуіп, бірге жаңа не істеп тұрады. Сонда жаңа қымыз ысталады. Айран сияқты жаңа қымыз кішкене қоюлау нелер құйылған кезде бұл өзінің есін жаңа бітеп қалған тесіктері нелерін, иә, терісін. Біздің орындарын бітеді ғой. Иә. Жаңа тарамыс әрі сініп, әрі жаңа не істеп тұрған. Термен бірге тері болып қалған ғой, иә, бірге болып қалған, иә. Енді бұл біткен кезде
жағдай қалай болады? Мына алдымызда тұрған торсық, негізі бұл біткен торсық болды. Бұл жаңа біткен торсықтың бірі. Бұл жаңа өңделіп, иә. Жаңа мына сияқты жаңа қақпағы салынып, баушулары бар. Бұл жаңа өзіміздің біткен торсығымыз. Қақпағы ашылып, осындай. Бұл қақпағы да жаңа әртүрлі қарағаштан жасалған. Қарағаштан жасалған. Мысалы, бұл қарағаш мықты ағаш. Сондықтан қарағаштан жасадық. Әртүрлі маңдай. Әр шебер өзіне байланысты бұны да жаңа өрнектеп сәндей берген ғой. Ата-бабаларымыздың кез келген дүниені жан-жақты ойластырып жасайтынына қарап, таңдан басқа шаран қалмайды. Торсықтың екі жағындағы имек құлақтары жай ғана дизайнерлік шешім ғана емес екен. Бұл құлақшаларда қымыздың немесе басқа ашыған сүт өнімдерінің қалдықтары қалады. Және оны келесі толтырғанда торсықтың әдемі құлақшаларында ашытқы дайын тұрады. Жаңа торсықтың түрлері көп қой. Жаңа торсық дейді. Бұл торсықтың атауы бар ма? Бұл енді көнек екені кейде. Бұны кейбіреудің мойны жоғы да бар, мойны бары да бар. Кейбіреу мына жерден ұстап, мойны жоғынан бие сауған, былай ұстаған ыңғайлы болған. Сол үшін бұрын ерте кезде жасаған екен. Бұл енді қазір жаңа түрі, жаңартпа есепте ғой. Сөйтіп өзіміз жасап жүрміз ары қарай жалғастырып. Енді осы әлі еш нәрсесі жасалмаған торсықты жаңағы теріден соңғы осындай әдемі қалпына келу үшін қанша уақыт керек? Қанша уақытта толық жасалып болады? Тынымсыз жұмыс істеген жағдайда. Бұл жаңағы кебуі, несі жаңағы теріден бастап жүн түсіру бәріне бастап бір айдай кетеді негізі. Бір торсыққа бір айдай. Біз сондықтан жаңағы әртүрлі заттар бәрін бастаймыз. Жаңағы бір айда бір торсықтан жасап отырмас үшін жаңағы өсіп көбірек жасап аламыз. Соны жаңағы мынау кеуіп жатса, мынаны жаңағы өріп, тетін әрлеп тіге береміз. Келесі жасалып жатады. Сонда жаңағы бір айда бірнеше жұмыс жасалады, атқарылады. Ал енді мынау қауға деп аталады екен. Бұны неге пайдаланған көбінесе? Бұл жаңағы қауға. Бұл да жаңағы ыдысымыздың бір түрі ғой, торсық сияқты. Бұл да теріден жасалған. Бұл жаңағы қауғаны көбінде жаңағы қазақтар ол кезде жаңағы темір өзі тапшы болған, бұндай жаңағы базар неде жоқ, сатып ала салатын жаңағы өзі мал бағып жүрген халық өзі теріден жасап ыңғайлаған. Бұл жаңағы бие саууға не болмаса жаңағы құдықтарда болған екен, құдықтардың шелегі бұрын су алатын қауға болған екен. Сондай нелерге арналған ыдыс аяқтың бұл бір түрі. Сүт құюға, бие саууға жаңағы бұл тері сиыр сауып бұл жаңағы сауған кезде дауыс шықпайды екен. Тері шелектер сияқты емес. Темір шелектер сияқты даңғырламайды ма? Даңғырламайды, иә. Сондай жаңағы мал өрікпес үшін де осындай тері шелектерге. Иіген мал қайтадан сүтін тартып алмау үшін бұл да пайдасы тиетін болып тұр. Сондай пайдасы тиген екен. Міне осындай торсық пен қауғадан бөлек қымыз, айран, сүт құюға арналған саба деген ыдыс болған. Оның бір ерекшелігі ол бес биенің немесе одан да көп жылқы терісінен тігілетін болған. Мына бір дерекке қараңыз. Арқада шұбартпалы Ағыбай батырдың бес биенің терісінен жасалған сабасын екі түйе көтеріп жүрген екен. Екі түйенің ортасына керегені жалпағынан жатқыза байлап, үстіне сабаны қойған. Мұндай сабаны атқа мініп тұрып піскен деседі. Ағыбай батыр осы сабасын 1853 жылы Абайдың арғы атасы Өскенбайдың асына апарған екен. Ал Айман Шолпан дастанында терісін бес айғырдың саба қылып, сабасы атаныпты, түйе мойнақ деп Маманбайдың сабасының үлкендігі айтылған. Сондай-ақ сабаға байланысты ел ішінде бес биенің сабасы бес күн саусаң толмайды, жаманды қанша мақтасаң жақсылардай болмайды деген мәтелде қалған. Осындай керемет дүниелерді жасап жүргеніңізге қанша уақыт болды жалпы өзіңіздің? Мен енді осы дипломдық жұмысын бірге жасадым. Дәулет Тәркенбайұлы менің жетекшім болды. Сол кісінің бастауымен осындай өнер академиясында осындай дипломдық жұмысын жасадым. Осындай саба торсықтарымен. Содан 2007-ден бастадым. Міне 7-8 жыл болып қалды. Осы ары қарай осы тері өңдеу айналысып жүргеніме. Енді қазір түрлі мамандық көп қой. Неге өзіңіз осы ұлттық өнерді жалғастыруға бел шештіңіз? Мәселен, бұл қолданыста жоқ деген сияқты сұрақтар туындайды ғой.
Onda her adam her salağa kızıqadı o. Men os qolonördin içinde os teribiz jaqında boldu. Men awıl üskündik ma deyiz maldın arasında. Terere qızıqtı jaqa neşe türlü formalarda jumıs tep jumıs jasaba. Os ыңғайлысыз. Иә, өзіме ыңғайлы болғаннан кейін байты осын жасап жүрмін. Енді сіздер көбінесе музейде бір жағынан қызмет жасағандықтан шетелге, басқа елдерге, осы көрмелерге жиі қатысасыздар ғой. Иә. Мысалы шетелге де шығасыздар. Сол кезде шетелдіктердің осындай біздің ұлттық өнімдерге, осындай торсықтарға деген қарым-қатынасы, көзқарасы қалай болып жатады? Енді бұл былай айтқанда бір өнердің бір бөлшегі ғой. Бұнда әр адам түсінігі әртүрлі. Кебіреу қызығып өздеріне жаңа алып жатады. Жаңа шетелден қонақтар келсе біздің жаңа адамдарымыз кәдесі ретінде сыйлап жатады осы өнерге қызығып. Алдағы атқаратын жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Енді жаңа сұрақты қойып жатырмын ғой, неге бұны таңдадыңыз деп. Енді әрбір қазақ баласының тумасынан қазағы, қазақылығы бар болғандықтан кез келген бала торсықты көрген кезде жаңағы шаттанып қуанып кетеді. Ох, қандай керемет мына торсық. Мынау не деген керемет деп жатады. Өзіміз де осында келіп мына торсықты көрген кезде шынымен де біздің бабаларымыздың осындай өнерге ден қойып жасағанына қарап қызық беттік. Және өздеріңізді де осындай өнермен шұғылданып жатқандарыңызға қарап тамсана да таңғала қарағанымыз енді өтірік емес қой. Енді Алла Тағала сіздерге күш қуат берсін, осындай ұлттық өнерімізді, ұлттық нақышымызды әлемдік деңгейге көтеріп жүрулеріңізге тілектеспіз. Алла разы болсын дейміз аға. Рахмет. Біз бүгін қымыз құятын торсық, қауға, көнек және саба туралы әңгімеледік. Тарата берсек, мұндай ұлттық ыдыстар жетіп артылады. Тәубе, тәуелсіздік алып мәртебеміз өскеннен бері көне жәдігерлеріміз қайта жаңғырып келеді. Солардың қатарында осы ыдыстардың жөні бір бөлек. Бабадан балаға мұра болып келе жатқан бұл құндылықтарымыз қашан да ұлттық нақышымыз болып қала бермек.